Бұл жолғы оқу-жаттығу жиыны Жасөркен ықшам ауданынан бастау алды. Жиынға барлығы 350-ден астам арнайы техника мен 850-ге жуық адам қатысты. Шұғыл шара барысында негізінен қар тазалау жұмыстарына екпін берілді. Мы развернули штаб, привлекли. Наурыз айының 2-сі мен 3-ші күндері барлық техникалық ресурстарды елді мекендердегі қарды тазалауға жұмылдырамыз. Облысымызда су басу қаупы жоғары 42 ауыл бар. Олардың басым бөлігі Қызылжар, Есіл аудандарында орналасқан. Облыс орталығындағы кәріздік жиенің ұзындығы 200 шақырымды құрайды. Осы орайда ашық және жабық жатқан суағарларды тазалау ісінде назардан тыс қалдырмаған жөн. Одновременно мы, значит, вывозим. Біз бір уақытта қар шығару және құбыр тазалау жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Осы аптадан бастап кезекті жұмысымыз жеке секторларда жалғасын табады. Жалпы бүгінгі күнге дейін 300 мың текше метр қар қала сыртына шығарылған. Осы орайда айта кететін дүние, күн күрт жылыған жағдайда облыс орталығында 3 шағын ауданға су келу мүмкін. Олар Ойқала, Хромзауыт пен Заречный кенттері. Гүлден Сембаева, Аснури Абдулла, Вадим Ударисов, МТРК.